сабағы кезгелуен. Ең алдымен мемлекетті біраміз жер дегеніміз. Мемлекетті біраміз жер дегеніміз, ол кез келген мемлекеттің егемендігі мен бірлігін бейнелейтін оның ажырамас атрибуттарының бірі. Яғни өздерің білесіңдер ғой, иә, Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздеріне не жатады бізде? Ел қамары, мемлекеттік ту, мемлекеттік айна, мемлекеттік айна. Гимн деп отыр, иә, қазір өзгертілді, мемлекеттік гимн. Осы үш рәміздер біздің Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері болып, 1992 жылдың 4 маусымында алғаш рет бекітілген болатын. Көк тудың желбірегені Emes mağan gerege Kök tudun jelbirege de Рәміздерді қастерлеу дегеніміз ол елімізді, жұртымызды, салт-дәстүр, әдет-ғұрпымызды қастерлеу болып саналады. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Келесі кезекте біздің музейге экскурсия жасаймыз.